Қайырлы күн, достар! Менің каналыма қош келдіңіздер. Бүгін мен өте дәмді әрі оңай жасалатын лимонник пирогын жасаймын. Маған қажетті заттар: 2 жұмыртқа, қант, ерітілген сары май. Мен әрдайым осындай песочный тестіда пісіремін. Өте дәмді болып шығады. Қопсытқыш қосамыз. Және 350 грамм ұн қосып, жұмсақ, әр қолға жабыспайтын қамыр жасаймыз. Менде осындай қамыр пайда болды, қолға жабыспайтын, әрі жұмсақ қамыр шығады. Енді мен пирогымның салмасын дайындап аламын. Маған бір штук алма, бір штук апельсин және бір штук лимон қажет болады. Ішіндегі дәндерін алып тастайсыздар, бірақ сыртын алмаймыз. Осылай кішкене-кішкене бөліктерге бөліп аламын алманы, және де арнайы осындай турағыш құралым бар, сол құралмен алмаларды өткізіп аламын. Сізде егер үйде блендер болса, апельсин, лимон, алманы барлығын бірге блендермен өткізуіңізге болады. Менде үйде блендер болмағандықтан осындай арнайы құралмен пайдаланамын. Ал апельсин мен лимонды мен мисорубкамен өткіземін. Мінекі осындай болып алмаларымыз шығады. Енді мен апельсин мен лимонды мисорубкадан өткізіп алып жатырмын. Барлығын бірге араластырып аламыз. 100 грамм қант саламыз. Және де 30 грамм кукурузный крахмал саламыз. Менде кукурузный крахмал. Барлығын араластырамыз. Біздің салмамыз дайын. Енді пирог жасайтын арнайы формамызды аламыз. Қамырымызды 2 бөлікке бөліп аламыз. Астыңғы бөлігі және үстіңгі бөлігіне кішкене қамыр алып қаламыз. Кішкене ұн сеуіп, осылай қамырымызды форманың бетіне жайып шығамыз оқтау арқылы. Алдымен астыңғы бөлігіне осылай етіп, видеодағыдай қамырымызды жайып аламыз. Формамызға салып, қолымызбен осылай қамырды, қамырдан осындай форма, пирогтың формасын жасаймыз қолымызбен. Артық қамырды алып тастаймыз. Енді салмамызды салып аламыз. Салманы салып болдым. Енді жаңағы алып қалған қамырымның екінші бөлігін оқтаумен жайып аламын. Және де ұзын жолақтарға пышақпен кесіп аламын. Осылай етіп қазір біздер пирогымызды әсемдейтін боламыз. Мінекей достар, мен осылай өзімнің пирогымды әдемілеп шықтым жолақтармен. Өте әдемі болып піседі. Және бетін міндетті түрде жұмыртқаның сарысымен жағып шығуға ұмытпаңыздар. Дайын болған бәлшімізді, пирогымызды 180 градусқа өзіңіздің пешіңізге қарай пісіресіздер. Беті қызарғанша пісіреміз. Мінекей достар, мен пирогым пісті, өте керемет болып шықты. Беті қызарып, иісі де, дәмі де өте керемет болып шығады. Міндетті түрде осы рецептпен дайындап көріңіздер, достар. Видео мұнаса лайк басыңыздар, каналыма тіркелуді ұмытпаңыздар.